ханда бисмиллах деп екінші бөліміне көшеміз. Айтқанымдай, бірде бір етіп, тек ұзындығын ғана 4 сантиметрге қысқалау етіп, астарын пішіп аламыз едім. Неке бірде бір етіп пішіп алдым. Астарына өзіңіз қалаған матаны қолданыңыздар. Қазір көп сұрақтар болады, қандай астар салсам болады деп. Егер жұқа болған қаласаңыз, кәдімгідей жұп жұқа, подкладочный полиэстер мата алсаңыздар болады. Ол өте жұқа болып кетеді және тігуге оңай. Мен мұнда габардин матасын салып жатырмын, сәл қалыңдау. Формасын жақсы ұстасын, қалыңдау болсын деп салып жатырмын. Ол өз еркіңізде қандай мата салсаңыз да, сондықтан да бірден өзіңізге шешіп алыңыз, қандай етіп тіккіңіз келеді. Мысалы қараңыз, мына мата менде неке кішкене жасылдау түсті, темный, прям сәйкес келеді. Даже қолын қайырып киген кезде де мен мына жеріне сурет саламын, жеңіне иншалла әдемі болады контрастпен, осы алтын түстестен сурет саламын. Сондай расчетпен алдым, және де мінекі көріп тұрғаныңыздай 4 сантиметрге қысқа етіп алдым. Ал негізгі шапанымның ұзындығын 4 сантиметр ұзындау етіп пішіп алдым. Осыны ескерулеріңізді сұраймын, мінекі осылай көрсетіп жатырмын. Бірде бір етіп астарды пішіп аламыз, дәл осындай барлық бөлшектерін. Тек қана жаға бөлігін ғана астарламаймыз, себебі жаға бөлігі бізде бүктеме. Мінекі бірде бір етіп, и мына астар бөлігі қысқалау. Жеңі де дәл солай, бірде бір етіп пішіп алдым. Екі жен, екі астар. Дәл осылай, енді қосуға кірсеміз. Бұл шапан өте оңай, сізге ешқандай да навыктың қажеті жоқ. Астарларын бөлек, өзара қосамыз. Мына оң бөлігін, матасын, велюрін бөлек қосып аламыз. Ең алдымен сіздерге ұсынамын. Мына қосқан кезде бірінші иықтарын қосып алыңыз, содан кейін барып жеңін қосып алыңыз. Солай тіккен оңай болады. Очередностьпен бірінші иықтарын қосасыз, артқы бой мен алдыңғы бойдың, одан кейін нелерін қосасыз, яғни жеңдерін қосатын боламыз. Мінекей менде алдыңғы бой мынау екеуі, одан кейін артқы бой. Мінекей осының иықтарын алдымен қосып алайық. Астарын дәл солай жасаймыз, бірінші иықтарын қосамыз, кейін жеңдерін қосатын боламыз. Ары қарай кеттік. Айтқанымдай, шапанның мен иықтарын қосып алдым. Мінекі мына бізде артқы бой ғой, алдыңғы бой мінекі екі бөлікке. Мінекі иықтарын қойып, бір тігіспен тігіп алдық. Қазір үтіктеп аламыз, міндетті түрде былай ашып тігістерді үтіктеу керек. Кез келген тігісті орындағаннан кейін үтіктеу қажет, ол міндетті түрде білем. Содан кейін мінекі осында болғаннан кейін үтіктеп, былай ашып, иығын көріп тұрғаныңыздай, мінекі мынау иық тігісі. Мынау алдыңғы бойы, мынау артқы бойы. Осыған енді біздер жеңімізді жалғаймыз. Жеңіміз міне тұтас пішілген, мына жеңнің бөлігі, осы жеңнің бөлігін осылай қойып, осы жерден тағы да 1 сантиметр тігіп, ол тігісті де ашып үтіктейміз. Бар болғаны осы. Сонымен біздің бөлшектеріміз жинақталады, кейін тек бір-біріне алдарын қосу ғана қалады. Одан кейін астарын дәл солай жасаймыз. Мінекей мына артқы бой бүктеме пішілген, мінекей осы артқы бойға алдыңғы бойдың бөлшектерін қойып, иықтарымен мінекей осылай етіп, оны да қосу керек болады. Мінекей тек иықтарымен 1 сантиметрден қосып. Міндетті түрде бақылансыз қалай қосымша қалдырдыңыз. Екеуі де сізде бірде бір етіп копиер етіп, енді бірдей пішілгендіктен барлық жерден 1 сантиметрдей бірдей етіп тігіңіз. Себебі бір жерден көбірек, бір жерден азырақ тіксеңіз, кейін сәйкессіздік болып қалады сіздің бөлшектеріңізде. Сондықтан да оны міндетті түрде, егер сізге қиын болса, алдымен сызғышты алып қарапайым сабынмен сызып алсаңыз болады. Егер де сізге ориентироваться етуге қиын болса, тігуге алғаш рет тігіп жатқан болсаңыз, міндетті түрде сызық сызып алып, содан кейін барып сеңіз болады. Солай сізге меніңше жеңілірек болады. Осылай иықтарын қосып аламыз, содан кейін мына астар бөлігінде тоже ашып үтіктейміз, және де жеңін қосатын боламыз. Сонымен ары қарай кеттік. Иығын қостық, үтіктедік, жеңін қостық, үтіктедік. Мінекей көріп тұрғаныңыздай барлығын ашып үтіктедік. Оң жағынан мындай көрініс болады тігістерін. Көрдіңіз ғой, өте әдемі ашылып жатты. Үтіктеу ол өте маңызды. Мінекей осылай ашып қараймыз. Мынау біздің иық сызығы, мынау біздің шеңіміз. Кейін бұны осылай қоса қоямыз. Мінекей қараңыз, артқы бөлік пен алдыңғы бөлікті бір-біріне беттестіріп осылай қойып, былай тіге қоямыз. Бір тігіспен тігеміз. Сонда бізде получается, сізге түсіндіремін, мына тігісті бір тігіспен тіге қоямыз. Өте оңай. Келесі шаг осыны жасаймыз.
өте опынай, одан кейін барып жағасын қосамыз. Ол кезде біз біріктіруіміз керек астарымен бірге. Астарына келетін болсақ, астарында дәл осылай жасаймыз. Көріп тұрғанымыздай, дәл жаңағыдай айтқанымды иығын қостық. Неке иығы? Но, жеңін қостық. Дәл осылай, бұл жерде де дәл солай жасаймыз. Екеуін беттестіріп, жеңінен бастап, тігісті тігісіне келтіріп, бай тігіп шығамыз. Болды. Осы кезде біздің шапанымыздың алдыңға артқы бөлігі қосыла қояды. Айтқандай, өте опыңа еш қиындығы. Жеңінен бастап, етегіне дейін барлығын қосып садық жан тігісін. Бұл жан тігісі орындалды бізде. Неке көріп тұрғаныздай, бізде 4 см артық алып іштік қой. Неке барлығын тіктік. Одан кейін ашып үтіктеу керек міндетті түрде. Байына тігісті ашып міндетті түрде үтіктеп аламыз. Үтіктеген кезде тігісіміз осындай алып әдемі болып ашылады. Неке осылай ашылады, оң жағынан өте әдемі болып, бұлай тігісіміз көрдіңіз қой, өте әдемі болады. Осылай міндет түрде әр тігісті үтіктеп отырыңыз, ерінбеңіз оған. Неке осылай үтіктейміз, неке мынау екінші жағы жеңі. Осылай болады сізде де қосылған кезде. Бұлай біздің шапанымыз дайын болып қалды, иә? Басты түрі келіп қалды міне. Иығы барлығы қосылып тұр, жеңі. Енді бізге ең басты бұл жердегі штрихы, ол жағасын қосу керек. Бірінші жағасын қосып алайық алдымен, содан кейін барып астарлай саламыз. Бірінші жағасын қосып аламыз міндетті түрде. Жағасын қосу үшін, неге есіңізде болса, осылай төбе жағын узкела өтіп пішкен болатын, біз сол узке пішкенімізді бірінші тігіп, ашып, үтіктеп аламыз. Содан кейін қараңыз бізде жағамыз деген астыға қарай, төменге қарай, широкие. Бұл бізде екі қабат болып бүктеледі еще былай. Сонда біздің жағамыздың ширинасы осындай болады. Широкие жалпақ. Неке модель бойынша осылай, алдымен жоғарғы жағын тігіп, үтіктеп ашамыз. Үтіктеп ашқаннан кейін барып, бұлай беттестіріп, бұлай бүктеп, әжеден сәл тігіп қойсақ болады өзімізге ыңғайлы болу үшін. Себебі бізде бүктеме болу керек. Қазір ең алдымен тігісті орындап аламыз. Тігісті. Неке тіктік, тігісті енді мынаны бұлай бүктеп, міндетті түрде үтіктеп шықсақ болады, немесе шетінен тігіп шықсақ та болады, қозғалып кетпес үшін кейін. Қараңыз, біздің жағамыз қандай әдемі болды, тігісін тігіп, үтіктеп, екіге қайырып, осылай бүктеме етіп, үтіктеп қойдық, өзі жағаның формасы келді, көріп тұрғаныңыздай, тек шапанға қосаға салу ғана қалды, осыны тек қазір қоса қоямыз. Одан бұры, айтайын дегенім, шапанымыз былай дайын, жаңа тігістерін бәрін үтіктеп, сөйтіп қойдық қой. Енді қараңыз, шапанымызды оң қаратып алайық. Жерде қараңызшы, жиырылып тұрады, бұл жерде бізде былай пішілген тартып тұрады. Осындай болмас үшін міндетті түрде ішкі жағынан тігіске дейін осы жерден доғал жерлерді, любой доғал жерлерді негізінен тілу керек. Соны жасаймыз қазір, мына жерді тіліп шығамыз. Астарынан да, оң бөлік шапаннан да осылай тіліп шығамыз. Неге тігісті жеткізбейміз тігіске дейін, себебі ол сөгіліп кетуі мүмкін. Сондықтан да осылай именно осы доғал бөлігінен жеткізбей, 1 мм жеткізбей тіріп шығамыз. Сол кезде біздің шапанымыздың кешемін қараңыз. Енді қараңыз, совсем другой вид. Уже тартпайды. Дәл осы лайфхакты любой осындай доғал жерлерде, жаға, барлық жерлерде қолданасыздар. Ары қарай қараймыз, шапанымыз бай дайын болып қалды. Астарымызда дәл осындай, жаңа қолтық жағынан тілік жасадық, сондықтан да әдемі жатыр. Енді мінекей, мына оң бөлігі, мындай кең шапан, оверсайз, айтқанындай. Енді былай жасаймыз. Мынау жағамыз, жағамыз дайын. Жағамыздың артқы бөліктің центрін табамыз. Мінде көрініп тұр центрі, сіздер өлшеп центрін белгілеп қойсаңыздар болады. Осы центріне жағамызды әкелеміз де. Түйреп аламыз. Міндетті түрде. Неке бай түйреміз. Шапанымыздың центрін түйреміз. Неке. Осыны айналдырып тігіп шығамыз. Неке осыны айналдырып тігіп шығамыз. Біздің шапанымыздың жағасы осындай болады.
айналдырып тігіп шығамыз 1 сантиметрге деп, содан кейін былай қарай қайырып өтік дейміз. Былай тігілет, осылай күйінде тігілет. Осылай тігілет, одан кейін былай қайырлады. Сонда бұл жаға болады. Өте әдемі болады. Иншалла осыны мойнының центрінен бастап былай қарай, и былай қарай тігіп аламыз. Бір келіпті тігу үшін. Сізге қиын болса, инемен түйреп алсаңыз болады әрбір жерінен. Қазір көрсетемін. Мінекей. Алып былай түйреп-түйреп аласыз. Әрбір жерінен. Содан кейін 1 сантиметр етіп тігіп шығамыз. Осыны айналдырып. Содан кейін ары қарай көрсетемін. Енді айтуым керек өте маңызды зат. Мінекей. Иығын ортасын таптық. Артқы жақтан. Артқы мойын ойындысының ортасын тауып, осы жақтан айналдырып алып келіп осылай тігіп жатырмыз. Жағасын неке көріп тұрғаныңыздай, мен инемен қыстырып алдым. Себебі велюр жылжитын қасиеті бар. Жылжып кетпес үшін осылай жиі-жиі инемен қыстырып алып тігіп отырдым. Көріп тұрғаныңыздай, мен до конца тіккен жоқпын. Себебі, оның себебі бар өзінің. Неке, мен есіңізде болса, мынаны 4-5 сантиметрге ұзын етіп алдым. 4-5 сантиметрге ұзын етіп аласыз. Бұл біздің қайырлатын жеріміз. Қайырлатын, ана жерге астар тігілетте, ішкі жағынан қайырылып тұрады. Ішкі жағында қайырылып тұрады. Сонда менде былай болып тұрады. Бүгілетін жері. Бүгілетін жерін не в коем случае маған тік ұстамауымыз керек. Сондықтан да былай жасаймыз. Мінекей бүгілетін жеріне сен есептейміз, қай жерге шейін тігетінімізді. Мінекей бүгілетін жері менде белгіленіп тұр. Міне. Осы жерге дейін есептейміз де. Мына бөлігімізді. Осы жерге дейін ғана тігіп. Мінекей тігіп жасап алайын мына жерден. Мына өзін өзара ішкі жағынан тігіп тастауымыз керек. Мінекей қараңыз. Мінекей былай. Өзін өзара ішкі жағынан тігуім керек. Егер сізге қиын болса, тіптіке сызғышпен сызып алсаңыз болады. Енді өзара ішкі жағынан тігу үшін қосамын ішкі жағынан. Мінекей бүгілген жерін теріс қарай бүгіп, осылай қойып, ішкі жағынан қосып алуым керек. Түк қиындығы жоқ, видеодан қарап отырып қайталасаңыз, басында қиын болып көрінуі мүмкін, бірақ та іс барысында қайталап жасасаңыз, барлығы да өте оңай, сондықтан да еш қорықпаңыз, уайымдамаңыз. Мінекей инені көріп тұрсыз ғой, осы жерден мен тігуім керек. Ол үшін мен қисайтып алмас үшін, түзеу тігу үшін мен сызғышты қолданып сызып алсам болады. Мінекей. Сізіп алдым өзің үшін. Егер сіздің көз мөлшеріңіз жақсы болса, сізбасаңыз да болады. Мінекей ішкі жағында инені алып тастаймыз. Себебі ине деген машинканың инесінің астына тап болып, қисайып кетіп, сындырып тастауы мүмкін. Инемізді мінекей осы жерден тігеміз. Міндетті түрде заклепка жасаймыз. Енді қараймыз. Қараймыз. Мынаны қиып тастаймыз. Бұл енеңізді 1 сантиметр әдіп, мен сізге бірден көрсетейін. Аударамыз. Енді қараймыз. Бізде осылай шығу керек. Мынадан өзі өңделіп тұр. Неке өңделіп тұр өзімен өзі. Енді осы жерде біз мынаны тіккен кезде мынаған тігеміз. Осылай етіп мына жерге шейін алып келеміз. Кейін мынаны астармен қоса астарға тігіп жібереміз. Астармен тігіліп кетеді де мына жер өңделіп қалады өзімен өзі. Ішкі жағында бізде астар болады, одан кейін мынаған тігіледі. Сонда мына тігісте көрінбейді бізге, астарға кетіп қалады мына тігістің барлығы. Сондықтан да еш уайымдамаңыз, тек көрсетілген жерге дейін тігіп шығасыз, болды. Осыны осылай өңдеп алу керек алдымен. Одан кейін мынаны қиып тастаймыз да, до конца аяқтаймыз тігісімізді. 1 сантиметр қиып тастадық, аударамыз міндетті түрде әдемілеп.
Содан кейін мына жерге дейін тігеміз. Мына жерге дейін тігеміз. Тігісімізді аяқтаймыз. Неге мен мына жерге шейін тігіп, содан кейін барып жасадым? Себебі велюр жылжымалы, сәл қазір ұзарып кетуі мүмкін, қысқарып кетуі мүмкін. Сондықтан да міндетті түрде жақындаған кезде істеген абзал. Солай жасағаныңыз дұрыс, мен сияқты. Окей. Алып келіп закрепка қоямыз. Мінекей тігілді. Мінекей тігіп болдық. Бір жағымызда жағамыз қондырылды, дайын. Енді екінші жағын дәл осылай жасаймыз. Дәл осылай айналдырып алып кеп, тігіп келіп, шетіне келген кезде мынаны ішінен өңдеп, содан кейін барып тігісімізді аяқтаймыз. Мына жерге дейін ғана тігеміз. Былай дәл жаңағы жасалынады. Өте оңай. Сонымен мінекей көріп тұрғаныңыздай мынау иығы жеңі шапанымыздың мынау жаға бөлігі. Жаға бөлігі көріп тұрғаныңыздай мен инемен қыстырып тігіп шықтым. Моделімізді қойып осылай жағасы қондырылды. Қазір үтіктейміз. Үтіктеген кезде тігісі былай қарай қалу керек, себебі ішінде біз астарлаған кезде бәрі тігісі былай қарай қалады, сонда былай жатады. Мінекей осылай болады. Шапанымыз өте әдемі, жағасы мінекей дайын болып қалды. Жағасы былай дайын, шапанымыз былай дайын десек болады. Егер де сіз астарлағыңыз келмесе, осы жерде айтып өтейін, астарламай ақ былай жасасаңыз болады. Мынаны өңдеп, яғни оверлоктап, немесе бейкілап, бейкілауды мен қалай бейкі дайындау керек екенін көрсеткен болады мен инстаграмда. Сол бейкімен де қаптап осын тігіп шығасыз болды. Немесе оверлоктап шығасыз, сізге қалай ыңғайлы солай жасасаңыз болады. Осылай да киюге болады. Мына шапандынан үтіктейміз, тігісіне мән бермеңіздер. Одан кейін төменгі бөлігін, енді біз астарлайтын болғасын, төменгі бөлігі бізде астарға тігіліп, осылай болады. Мына жерге тігіледі астармен. Астар бізде қысқалау. Осылай тігілетін болады. Оны қазір барлығын үйретем, түсіндірем. Осылай болады. Мінекей. Енді қараңыз. Осылай болады. Мынау барлығы астарда қалып қояды, ішкі жағында. Мынау астармен жабылып қалады. Сонда бізде чистовой обработка болады. Іші чистовой деп айтады, таза болады барлығы. Егер де сіз астарлағыңыз келмесе, мата болмай тұрса, я жұқа шапан қалған болсаңыз, мынаны барлығын тек оверлоктайсыз. Мына жерін осылай алып келіп, мынаны былай тігесіз. Қайырасыз да, просто осындай жуан тігіспен тігіп шығасыз. Болды, ештеңке етпейді. Өте әдемі түзу тігіс тұрады астында. Осылай қайырып, тігіп шыға қоясыз. Болды. Осы өңдеу әдісін қолдансаңыз болады. Ал біз ары қарай кетеміз, астарлайтын боламыз. Астарламас бұрын, мына тігісті әдемілеп үтіктеп аламыз былай қаратып. Және де осы жерде өте мән беретін маңызды зат ол төменгі сызығын міндетті түрде сызып алып бастырып, көктеу тігіспен көктеп аламыз. Көктеу тігісіміздің түсі контрасты, яғни көзге көрінетін матадан ерекшеленетін түс болғаны өте маңызды. Осы тігісті міндетті түрде көктеп шығамыз. Ол біздің етегіміздің тегіс болуына көмекші тігіс ретінде болады. Сонымен ары қарай кеттік. Мінекей шапанымыз дайын болып қалды. Өтіктедім күшті болып. Киіп көрдім, ол өте күшті болып тұр. Мына оверсайз көріп тұрғаныңыздай бұл 42-ші размерден 50-ші размерге дейін келеді. Прям мол, мен көріп тұрғаныңыздай. Мына жерді тіке тігіс етсек, міне екі жағын. Мына бір-бірінің үстіне беттесіп тұрады, иә, міне осылай. Осындай. Бұл кимоно сияқты көріп тұрғаныңыздай. Міне мына жерін төменгі бөлігін біз осылай тіктік. Жағасы. Етегі. Етегін біз алдын ала тігіп алдық, былай тігіс жүргізіп. Себебі бұл жерден біз қайырамыз, өңдейміз. Өңдеу үшін қажет болады. Осының барлығын алдын ала ескеріп алдық, енді бізге астарлау керек болады. Қараңыздар, мына жерге бізде астар тігілу керек. Астарымыз дәл осының копиясы, тек жағасы жоқ. Себебі жағасы бізде сыртта қалады да, ішкі жағы астарланады. Мінекей астар бөлігінде дәл осылай просто осыны қаптай қою керек. Олай көрсетейін, бірден сіздерге түсінікті болу үшін. Астар бөлігі де дәл осындай, тек осыған қаптала қояды былай айтқанда. Сіз тіпті бұны синтифонмен де тіксеңіз болады, бірақ синтифонмен тіккенде молдау етіп, пішіп, молдау етіп тігу керексіз. Себебі
ол тарылып қалады, есін телефон болғандықтан ішінде. Соны ескереміз міндетті түрде. Окей. Осылай қайталап тұрады, дәл өзін. Осылай болады, астарланады. Мынаның барлығы мынаған тігіледі қазір. Сонда былай. Мынаның барлығы қайттан мойыннан бастап, центрі табылып, мына жерге тігілу керек. Ол үшін әрине біз мынаны оң қаратып тұрып бір-біріне тігіп алуымыз керек. Оң қаратып бір-біріне содан кейін барып алып шерт жасаймыз. Одан бұрын қарап аламыз. Бірақ астыңғы бөлігін әзір тікпей тұрамыз. Себебі бізге әлі кіріп жеңін тігу керек деген сияқты. Жеңінің аузын тігуіміз керек. Жеңінің аузын сізге оңай болу үшін бірден тігіп алсаңыз болады алдымен. Астарламай тұрып, ол үшін неке қараңыз. Жеңін аузын тігу үшін осылай күйінде кіргізіп өлшейміз де. Мына жеріне түйреп аламыз. Оң қаратып, міне, қарап тұрғаныңыздай, оң жағына түйреп аламыз. Ішкі жағына шымшып ұстап тұрып, тігісіне алып келіп, мысалы түйреп аламыз лай. Міндетті түрде инемен түйреп алыңыз. Екінші жағында дәл осылай жасаймыз. Содан кейін барып қайтадан алып шығамыз. Алып шыққан кезде қараңыз. Былай алып шығасыз, уже жеңнің аузына. Міне. Түйреліп қалады. Осы жерде просто былай 1 см деп тігіп шығамыз. Бар болғаны осы. Жеңнің аузын бірінші тігіп шыққан өте ыңғайлы. 1 см деп тігіп шығамыз. Түйреп аламыз өзімізге. Осылай жеңін аузын қосамыз. Екінші жағында дәл солай. Неке жеңі. Міндетті түрде инемен түйреп алыңыз шатаспау үшін. Бұнда бір тігіс. Ал егер де екі тігісті жең болса, пальто нелерде обязательно тігістеріне түйреп алған абзал. Тағы да жеңін алып шығамыз. Жеңіне түйреп, айналдырып тігіп шығамыз. Бұл пальто тағы айтам, өте оңай, соған қарамастан сіз біраз өңдеу түрлерін үйренесіз, бір киімде осы. Дәл осылай, 1 см көлемде айналдырып тігіп шығамыз. Сіз бірде бір етіп пішкен болсаңыз, мынау велюр мен подклад матаңызды. Сізде ешқандай да артықшылық я кемшілік болмау керек. Осылай айналдырғанда бір-біріне келе қалу керек. Себебі сіз қосымшаңда бірде ет қалдырдыңыз, тігісінде бірде етіп тіктіңіз солай болса. Енді осыны тігеміз. Одан кейін мына жерге иығының артқы бойдың ортасын табамыз. Иығын алып келіп, артқы бойдың центрін табамыз мойын ойындысында. Одан кейін мына жерде де дәл солай түйреп аламыз. Себебі бізге тігу керек. Мына жерге түйреп аламыз. Оны былай жасаймыз. Мынау бізде сыртта қалу керек, ал мынаның тігісі іште қалу керек. Міне, былай беттестіреміз. Ішкі жағынан түйреп қоямыз. Мына жерден центрін тігіске алып келіп, осы жерден түйреп қоямыз осылай. Сонда қараңыз. Бізде аударған кезде иығы, жағасының тігісі. Мынаның барлығы осылай мына тігіске келіп, былай тігіліп шығу керек ішкі жағынан. Оны біз былай жасай аламыз. Мынаны аударып, түйреп тұр ғой мойын жағында. Мынаны айналдырып тігіп шығамыз бар болғаны. Былай. Жеңін көріп тұрған кезде, жеңі уже тігіліп тұрған кезде осылай болып қалады бізде. Мынаны да қазір тігіп шығамыз былай етіп. Мына жерге дейін тағы да тігеміз, содан кейін барып отдельно астын бөлеп өңдейміз. Осыны былай, екінші жағынан да дәл осылай, екінші жағын осыған тігіп шығамыз. Дәл осы тігістің үстінен былай қарап отырып, астына астарды қойып отырып, былай тігіп отырамыз. Екі жағында дәл осылай тігіп шығамыз, жеңін аузын тігіп шығамыз, содан кейін ары қарай жалғастырамыз астарлауды. Мінекей астарлап алдық, барлық тігістерді жаңағыдай тігіп шықтық. Енді қазір аударып көрсетін боламын. Неке барлығы тігілді. Жеңінің аузында тіктік. Дәл үзінде көрініс болу керек сізде. Енді оң қарататын боламыз.
неге ішкі жағынан жағамыз көрінбейді, себебі ол оң бөлігінде қалып қойды. Неге енді барлығын осылай аударып аламыз. Жеңінен жеңін шығарып. Неге ауыз жерде бізге жеңінің ауызын хоктеп алу керек болады. Астары оң бөлігіне қарай шығып тұрмас үшін осылай бірдей етіп түйреп, көктеп желательно 1 сантиметр етіп тігіп шығамыз айналдырып. Жеңінің аузын солай өңдейміз. Бұл оңай шапанның түрі болғандықтан біз ешқандай дублерін ештеңге қолданған жоқпыз. Негізі астарлы костюмдік киімдерде ондай заттар көп қолданылады. Оның технологиясын басқа бір күрделілік сабақта үйрететін боламын. Ол жерге матасы мен моделін өзгеше етіп таңдау керек болады. Ал бұл жерде бізде өте оңай жеңіл тәсілін үйретіп жатқандықтан осындай оп-оңай әдісті қолданамыз. Етегін астармен қосқан кезде де негізі басқа әдісі де бар, бірақ ол әдісте кішкене қиындау, дублерін жабыстырып сәл өзгешелеу өңдеу керек, ал біз қазір өте оңай тәсілін үйренетін боламыз. Бұл жерде айтып кететін жағдай, осы төменгі бөлігін қосатын кезде сізге алдымен манекенге осы костюмды кигізіп көріңіз. Және де астары тартпайтындай етіп инелерді түйреп алған дұрыс. Себебі үстелде түйреген кезде сіз киген кезде үстіңізге астары сәл тартып тұруы мүмкін. Сондықтан да міндетті түрде модельге я манекенге кигізіп осы түйрегеніңізді тексеріп алыңыз. Егер де бір жері тартып тұрған болса, онда астарын босатыңыз. Әдетте астары тартып тұруы мүмкін. Соны ескеріңіз. Және де дәлмен жасап жатқан сияқты астарының излишкісін, яғни артықшылығын қиып тастаңыз. Себебі біздің көрсетілген шапанымыздың қайыратын жерімізден артық болмауы керек. Одан кем болса, ештеңе етпейді астарымыз. Ол одан қысқалау болу керек, яғни. Неге мен сызып алып, қазір артықтығын қиып тастайтын боламын. Және де жағымен жоғары жақта түйреп қойған инелерім, ол менің шапаным мен астарымның бірде-бірі болып жайып, соны түйреп қойғандағы инелерім, оны міндетті түрде манекенге кигізіп тексереміз. Яғни бар болғаны осы шапанды етегін өңдемей тұрып кигізіп көреміз. Я модельге кигіземіз өлшіп. Пример қарасап, астары тартпай ма, барлық жері жақсы ма, барлығын қарап алғаннан кейін барып, ең соңында осы етегін тігетін боламыз. Неге? Егер де барлығы жақсы болса, ары қарай видеодағыдай осы етегін өңдейміз. Осы жерде, айта кететін зат, мына жерді кішкене сөгіп жібереміз де, осы етегінің өңдейтін жерін ішіне салып тігіп жібереміз бірге. Барлығын түйреп алып, жаңағы астыңғы тігісімізбен тіп-тіке етіп, міндетті түрде көктеп алған дұрыс. Себебі инемен түйрегенде бәрібір жылжып кетуі мүмкін. Айтқанындай велюр матасы өте жылжығыш келеді. Осылай етіп, және де қайырып тіккен кезде барлығын негізі сызғышпен өлшеп отқан дұрыс болады. Сіздің қайырғаныңыз бір жерде жуан, бір жерде жіңішке болып кетпес үшін бұл сәтті сызғышты қолдану арқылы жасаған абзал болады. Айтқанындай осы жерінде кішкене сәл сөгіп өңдеуін өзгертеміз осы жерден. Себебі мына велюрымыз артық болып тұрған, қайырып тігілетін, осы жердегі тігіске бірден ішіне бірге тігіліп кету керек. Сол жерден сәл ғана сөгіп, осылай тіге қоямыз.
барлығын сызғышпен өлшеп аламыз міндетті түрде, себебі ол өте маңызды. Қай жерге дейін қайырлатынын, қаншалықты қайратымыздың барлығын ескеріп, бірден түзеу етіп тігілуін қадағалаймыз. Себебі бұл жердегі қайырылған өлшемнің түзеу болғандығынан оң жағындағы тігісіміздің түзеулігі соған байланысты болады. Барлығы өте әдемі, теп-тегіс болғаны дұрыс. Осы жерден осылай қайырылып өңделу керек. Видеода сәл бұлдыраған, но сүріні көрініп түрде болаймын. Мінекі осылай, осы жердің қайырып, бірден түгіміз керек. Ол үшін үстіңгі жағын қайырамызды. Мен дәл көрсеткенімде етіп қайталаймыз тігісімізді. Неке қажетті жерімізге шейін сөгіп қойдық. Бүктетін жерімізге дейін бүктеп. Неке осылай оң қаратып, беттестіріп. Неке астармен бірге біріктіріп, осы жерден түйреп аламызды тігеміз. Алдымен барлығын 10 рет есептеп, өлшеп аламыз. Себебі барлығы тегіс түзу болу керек, еш жері тартпау керек. Неке аударған кезде осындай нәтиже шығу керек. Сондықтан да алдымен жаңағыдай барлығын өлшеп аламыз. Содан кейін барып, ары қарай осы жерден түп түзеу етіп, етегін өңдеп тастайтын боламыз. Алдымен осы бұрышты әдемілеп, тегіс етіп, келістіріп алған дұрыс. Неке. Етегін осы өлшеммен барлығын арғарай алып кетеміз. Тағы да ескертен астарын, тік бес бұрын етегіне жалғап алдымен осылай түйреп алыңыз, одан кейін кеп көріңіз, еш жері тартып тұрған жоқ па. Кейде астары тартып, велюрымыз артықшылығы шығып, салбырап тұру мүмкін. Сондықтан да астарыңыз сәл жіберу керек болуы мүмкін е. Сондай жағдай болмас үшін асықпай тігіп тастамаңыз. Бірден алдымен барлығын түйреп алғаннан кейін міндетті түрде киіп көріңіз. Е, манекенге кигізіп көріңіз. Ол өте маңызды, себебі астармен көбіне сондай қателіктер шығып жатады. Енді жаңағы өлшеген жерімізді осы жерде бір тігіспен тігеміз. Содан кейін екінші жағында дәл солай өңдейміз. Содан кейін барып етегін төменгі бөлігін тігіп тастаймыз. Екен бұл жерден де кішкене ғана сөгіп жатырмын. Осы жерде дәл жаңағыдай өңдеймін. Қайыратын жерін қайырып, оң қаратып, бір-біріне беттестіріп, жағасы мінекі ішінде қалды, астары сыртында қалды. Тіккен кезде тігісі ғана ішінде, тігіске қосымшасы ғана ішінде қалады. Сыртқы жағы өте әдемі, таза обработка болады. Дәл осылай обработка жасаймыз. Видеоны айналдырып, қайта-қайта қараңыз, егер де бір нәрсе түсініксіз болса, дәл видеоға қара отырып жасаған кезде барлығы өте түсінікті болу керек. Неке осылай барлығын өлшеп отырып көктеп шығамыз. Көктеудің процесінен аттап кетпейміз, себебі маңызды, тегіс түзеу болғаны, кейін матаңызды бүлдіріп сөкпес үшін, сөтке тесіктері қалып қойу мүмкін е. Сондай қолайсыз жақтай болмас үшін міндетті түрде көктеуге ерінбейміз. Бар болғаны осы, түйреп алғаннан кейін кейіп көрген болсаңыз, астары жақсы жатқан болса, осылай көктеп тігіп, барлығын одан кейін машинка тігісімен тігіп шығамыз, бір тігіспен түп түзеу етіп. Егер де сіз синтифон салған болсаңыз, матаңыз қалын болса, машинкадағы тігісіңіздің қадамын, яғни миллиметрін, тігістің үлкендігін сәл үлкейтіңіз. Себебі бұл сыртқы жағына түсетін әсемдік тігіс болғандықтан оның кішкене үлкенде болғаны дұрыс болады. Соны ескереміз, түп түзеу етіп, тігіп шығамыз. Осымен біздің шапанымыз дайын. Бұл соңғы өңдеуі. Сіздерге іске сәт, барлығы ойдағыдай шықты деген ойдамын. Сіздермен бірге болған Керім қолөнер шапанымызды тіккеннен кейін фотоотчет жібереміз.
Және соңғы штрихымыз белбеуімізді ұмытпаймыз. Ол өте оңай, мына шеткі жағын осылай қиғаш етіп қиып тастаймыз да, пішіп алған белбеуімізді тігіп дайындаймыз. Соңында осындай біздің нәтиже шығу керек. Әлі суретін бірге саламыз.